Samolu şağnауданында балалар ойын алаңшасы салынып, жолдар жөнделіп жатыр. Шеткі елді мекенде атқарылып жатқан жұмыстармен қала әкімі Мұрат Айтенов арнайы барып танысып, жергілікті тұрғындармен кездесті. Сонымен қатар шаһар басшысы биылғы жаңа оқу жылына дайындықты да пысықтап алды. Мектеп құрылысы жүріп жатқан аймақтарға барып, жұмыс барысымен танысты. Abay audanau аумағында 14 жерде балалар алаңшасы мен 3 шағынауданда спорт алаңшасының құрылысы жүріп жатыр. Жұмыс сапары барысында қала басшысы Мұрат Айтенов Самолы шағынауданындағы Абдураманов көшесінде жаңадан бой көтеріп жатқан ойын алаңшасының құрылысымен танысты. Жаңа алаңшаға мемлекет есебінен 23,5 миллион теңге қаржы қаралған. Samolu şağnaudanында балалар ойын алаңшасынан өзге жол жөндеу жұмысы да қарқын алған. Биыл 14 көшеге орташа жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Қала әкімі Мұрат Айтенов Ізгілік көшесінен Yusupov көшесіне дейінгі аралықтағы Тыңдала көшесінде жүргізіліп жатқан орташа жөндеу жұмыстарымен танысты. Асфальт жабындысы төселетін көше ұзындығы 2,2 шақырымды құрайды. Сонымен қатар Qazaq ордасы, Almalıbaq және Mängilegel көшелерінде де жол құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. Қалада 9 білім ғимаратының күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жаңа оқу жылына дейін 4 мектеппен, 2 балабақшаның және колледжбен 2 арнайы мектеп-интернатының ғимараты жөндеуден өтеді. 4-ші шағынаудандағы нөмір 78-ші орта мектеп ғимараты 2004 жылы салынған. 465 орындық білім нысанының күрделі жөндеу жұмыстары бүгінде 60%-ға орындалды. Ғимарат тамыз айының ортасында пайдалануға беріледі деп күтілуде. Сонымен қатар білім басқармасына қарасты есту қабілеті бұзылған балаларға арналған нөмірі 1-ші арнайы мектеп интернаты да күрделі жөндеу көрмеген орталықтардың бірі. Мұнда құрылыс жұмысы басталып кеткен. 3 қабатты ғимараттың қабырғасы жаңартылып, инженерлік коммуникациялық желілері ауыстырылады. Ал Valentin Tereşkov атындағы нөмірі 93-ші жалпы білім беретін мектептің ғимараты да заман талабына сай жабдықталып жатыр. Жаңа талап шағынауданындағы мектептің 1-ші корпусы 1951 жылы салынған. Оқушы санының артуына байланысты мектеп кеңейтіліп, қайта жасақталған. Мұнда инженерлік желілер толық жаңартылуда. Жоба бойынша қосымша спорт алаңшасы салынып, абаттандыру жұмысы жүргізіледі. Norland Payızov, Norveç Qazaq ordасы, жаңалықтар.